Бес адам газдан уланып, екі адам оқиға орнында көз жұмды. Төтеншеліктердің мәліметіне сүйенсек, қайғылы оқиға Мерке ауданында орын алған. Олардың барлығы бір үйдің адамдары екендігі де белгілі болды. Қайғылы оқиға жексенбі күні орын алған. Бес адам улы газбен уланып, 1957 және 1988 жылы туған азамат пен азаматша оқиға орнында көз жұмған. 1977, 1985, 2013 жылы туған үш адам ауыр халде аудандық ауруханаға жатқызылған. Оларға барлық қажетті медициналық көмек көрсетілуде. Қазір жағдайлары қалыпты, дейді мамандар. Алдын ала мәліметтер бойынша, қайғылы оқиға табиғи газдан жанатын пештің мұржасындағы ақауға байланысты болған. Яғни мұржасындағы герметизация сақталмаған. Қазіргі уақытта бүгін таңертеңгі комиссия оқиға орнына шығып кетті. Қазіргі уақытта осы улану оқиғасының себептерін анықтау бойынша жұмыс атқаруды. Осы комиссияның қорытындысы бойынша себебі нақты айтылатын болады. Брифинг барысында мамандар тұрғындар арасында қауіпсіздік ережелері туралы түсіндіру, тексеру жұмыстары жиі жүргізілетіндігін тілге тиек етті. Алайда адамдардың салғырттығы қайғылы оқиғалардың орын алуына себеп болуда, дейді. Сапар Жамал Орызбекова, Ғани Әлімжанов, 77 News.